Батыс Қазақстан облысында достық фестивалі қорытындыланды. Тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылған шараға Ақжайық өңіріндегі ең үздік 16 шығармашылық ұжым қатысты. Олардың қатарында хор, бишілер тобы, жекелеген орындаушылар, ұлт аспаптары ансамбльдері бар. Достық фестивалі биыл 15-ші рет өтті. Тіпті бұл жолы Ресейдің Самара облысынан Ясный Сокол ансамбль де келген. Ал батыс Қазақстан облысының Шыңғырлау ауданындағы Сударушка ансамблі концертке қазақ әндерін дайындап келіпті. Орыс мәдениеті мен дәстүрін насихаттайтын шығармашылық ұжымның орындаушылары қазақ әндерін орындау арқылы мемлекеттік тілді үйреніп жүргендерін айтады. Нурсултан Абишевич Назарбаев еще раз подчеркнул. Мемлекет басшысы Нурсултан Абишевич Назарбаев еліміздің болашағы жарқын болу үшін бір мақсат, бір мүдде жолында. Бәріміздің жұмыла жұмыс істей білуіміз керек екенін үнем айтып келеді. Барша қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Халықтың әл-ауқаты, мемлекетіміздің абырой беделі арта берсін. Тәуелсіздік күнінің алдында осындай біз қорытынды шығарып, елдің дәстүрін сақтауда, өзіміздің өнерімізді көрсетуде, творчестволық жұмыстарды соның бәрін біріктіріп, осындай фестиваль жасап отырмыз. Соның бәрі елдің дамуына, халықтың достығына өзінің бір себептің тигізеді.